Жабайы базарға жол жоқ. Орал қаласының юбилейный аялдамасының тұсында көше бойлай жайылып, шаһар тазалығына нұқсан келтірген саудагерлердің табыс көзі кесілді. Бүгін тәртіп сақшылары мен кәсіпкерлік бөлімі бастаған мамандар аталған мекен жайдағы жабайы базарды тарқатып, пайда табу жолын заңдастыруға шақырды. Ал мұның келіспегендер айыппұл салынып, әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Эльмира Рахмешова ашып айтады. Бүгін жабайы базардағы саудагерлер үшін жағымсыз күн болды. Таңнан бастап түйіншектерін түйінген сатушылардың қабағы солыңқы. Тіпті біреулері тәртіп сақшыларына қарсылықтарын білдіріп жатыр. Ал Марина кафесінің жанындағы жаяу жүргінші жолы кәдімгідей кеңейіп бір тазарып қалған. Біз бұл жерде сатуға болмайтынын түсіндіріп жатырмыз. Жабайы базарды тарату мақсатындағы рейд қала бойынша ішкі істер басқармасымен бірлесіп өткізілуде. Міне қасында базар тұр, сонда барсын пайда тапқысы келсе заңды түрде. Тұрғындар олардың үстінен үнемі шағым түсіреді, олар ережені бұзып отыр. Саудагерлерді көшіріп көшелеріне тәртіп орнатқан рейд жұмысын тұрғындар құптап отыр. Все очень хорошо, чисто. Қазір көріп тұрмын, көшеміз таптаза болған, ешкім кедергі келтірмейді, қандай жақсы. Ал бұрын жолымызды жауып өтуге мүмкіндік бермейтін бір жарты сағатта бәрі өзгерді. Олар да білсін, енді қайда сатуға, сауда жасауға болмайтындығын. Жабайы базардың қоғамға тигізер зияны көп. Біріншіден тазалықты сақтамай қаланың сәнін кетірсе, екіншіден мемлекетке түсуі тиіс, салықты төлемейді. Ал үшіншіден олардың өнімі адам денсаулығына өте қауіпті. Рейд кезінде юбилейный маңындағы жабайы базардан шығарылған қоқыс қалдықтар үш ауыр көлікке жүк болды. Сауда саттық болып атса, 165-ші әкімшілік кодекстің 165-ші бабы бойынша құқықтық протокол толтырамыз. Бұнда деген бір айлық мерзім мен бес айлық мерзім арасында айыппұл салынады. Бұл шаралар бізде деген әрдайым өткізіп тұрады. Қазіргі таңда бізде мына Марина, сонымен қатар мына Революция, сонымен қатар жаңағыдай Школьник, жаңа Универмаг сол жерлерде халықтар шығып сауда сатып жасап жатыр. Бұдан басқа белгіленбеген жерде сауда жүргізгендер 387-ші бап бойынша абаттандыру ережесін бұзғандығы үшін де жауапкершілікке тартылатын болады. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравреф, ТДК 42 телеарнасы.